Бәріне сәлем, бүгін сіздермен красный бархат тортының рецептісімен бөлісемін. Егер менің арнама тіркелмесеңіздер, тіркелуді ұмытпаңыздар. Құрамына келетін болсақ, ол үшін бізге електен өткен ұн, мына жерде менде қамыр қопыстырғыш, какао және сода бар. Сұйық май, бөлме температурасындағы айран, жұмыртқа және қант керек болады. Және қызыл түсті краситель керек болады. Мен осындай красительді қолдандым. Красный бархат тортының жасалуы өте оңай. Алдымен құрғақ ингредиенттерімізді қосамыз. Және барлығын араластырып аламыз. Енді бұның үстіне красительден басқа барлық ингредиенттерді саламыз. Оны жан-жаққа шашырамас үшін алдымен осылай өзара бір-бірімен араластырып аламыз. Содан кейін бастап миксерлейтін боламыз. Өзіңіз қалаған қызыл түске келгенше бояуды қосамыз. Менде осындай қып-қызыл түс шықты. Енді жан-жақтарын алып, тазалап, бір-бірімен араластырып жатырмын. Таразымен ыдыстың салмағын алып тастап, тестаны 3-ке бөлсеңіздер болады бірдей. Не болмаса осындай бірдей ыдыстарды алып, бірдей салып шықсаңыздар да болады. Осылай бірдей бөліктерге бөліп алдым. Енді қазір силиконды осындай формада пісіретін боламын. Өзіңіздің ыңғайыңызға қарай кез келген формаға пісірсеңіздер болады. Тегіс болу үшін осылай жерге сілкіп жібереміз. 180 градуста 20-25 минуттай пісіріп аламыз. Қазір біз енді шоколадный шарики жасайтын боламыз. Осындай розовый түсті алдым. Шариктеріміз жылтыр болу үшін қалай форманы сүрту керектігі менің инстаграм парақшамда бар. Еріген шоколадтарымызды осылай жан-жағына жағып шығамыз. Жағып алғаннан кейін бұны мұздатқышқа жібереміз. Кішкентай сфераларды осылай толтырып шығамыз. Біздің алғашқы коржымыз дайын болды. Оның піскен-піспегенін құрғақ шпажка арқылы тексере аламыз. Осындай құрғақ болып шығуы керек. Формадан шығарып, толық суығанша қойып қоямыз. Сфераларымыз да дайын болды. Өте тез қатып қалады бұлар. Алынуы да өте оңай. Мен бұл жолы екеуін қосып сфера жасаған жоқпын. Менде полусфера болып қалды. Егер екеуін қосқыларыңыз келсе, онда бізге қарапайым ыстық су керек болады. Сфераларымыз осындай болып шықты. Енді біздің келесі декорымыз осындай эскимо. Бұны кез келген бисквиттен де жасауға болады. Менде бұл медовый торттан қалған осындай бөлшектер. Сгущенка не болмаса кез келген кремді де пайдалана беруге болады. Осындай пластилинге ұқсас болып шығу керек. Қамырдың жартысын алып, асты жағына салып шығамыз. Таяқшаны орнына салып, қалған тестомен үстін басып шығамыз. Үстін осылай түзулеп алдық. Енді бұны морозильникке жібереміз. Толықтай қатуы керек. Корждарымыз суығаннан кейін үстін пищевой пленкамен осылай орап, холодильникке 1 сағатқа жібереміз. Бізде осындай биік корждар шықты. Креміне қажетті барлық ингредиенттерді сіздерге описанияға жазып кететін боламын. Жасалуы өте оңай, барлығын қосып миксерлесеңіздер болғаны. Кремді осындай кондитерлік қапшыққа салып алдым. Енді тортымызды жинап бастайық. Астында менде поворотный столик және подложка тұр. Тортымыз сырғып кетпес үшін осындай кішкене кремді жағамыз. Енді видеода көрсетілгендей жинап шығамыз.
Тортымыз түзу болу үшін осындай кольцоны кигіземіз. Эскимо үшін бізге осындай ақ түсті шоколад керек болады. Осыны ертіп аламыз және оның үстіне сұйық майдың қосамыз. Бір қасықтай жетіп қалады. Шоколадты кішкене суыттым және де енді эскимомызды шығарып, осылай орнататын боламыз. Менде шоколад кішкене аздау болған сияқты, содан асты жағы дұрыс істемей қалды. Бірақ кейін ол жерін шоколадпен жөндеп жібердім. Глазур бізде өте тез қатып қалады, сондықтан бірден декорды жасаған дұрыс. Үстін қаптайтын кремге мен кішкене ғана краситель қосып жібердім, қызыл түсті. Жан жағын бір рет тегістеп жібереміз. Кондитерлік қапшықтың ұшын кішкене ғана тестім, енді видеодағыдай жасап шығамыз. Маған торттың сыртын қаптауда осы әдіс ұнады, сондықтан осы әдісті қолданып жүрмін. Кремді жағып алдық, енді тегістейтін боламыз. Бастысы бірінші тегістеген кезде қатты баспау керек. Жанын кішкене тегістегеннен кейін қалған кремді үстіне қойып шықтым. Үстін осындай кішкентай спатуламен тегістеп алдым. Арасында 5-10 минутқа холодильникке қойып қойсаңыздар болады, содан кейін осылай тағы да үстінен басып жібересіздер. Әрі қаратай бізде декоры, бұны жасау енді өзіңізге байланысты, өзіңіздің фантазияңызға байланысты. Бұндай декор жасамай, жаңағы корждарды ұнтақтап, жан-жағына сепсеңіздер де болады, барлығы өзіңіздің қалауыңызға байланысты. Торттың жанында тұрған элементтердің барлығын мен кішкене ақ түсті шоколадты ертіп, соны клей ретінде қолданып жағып шықтым, сол кезде түспей тұрады. Біздің тортымыз дайын болып қалды, осындай әдемі болып шықты. Егер де рецепт ұнаса, міндетті түрде пікір қалдырып кетіңіздер. Сіздермен болған мен Жаннұр.